Кеше гана студиямыздан эки катышуучу катары менен кетти. Нурбол менен коштоштук оспасынык жагдайына байланыштуу Камиланы көрөрмөн дауыс берүү нәтижеси аркылуу чыгарып салдык. Бирок Олжас да кеше катарыбызга кошулду. Калайсың Олжас? Кайырлуу күн баарыңызга. Ассалому алейкум. Рахмет. Барлыгы жакшы, ойдагыдай. Бәрі ойдағыдай. Енді бірінші рет, яғни кеше ресми түрде қабылдандың ғой, бірақ бүгін таңертең бірінші рет жаңа қатысушы орындығына отырып, енді бүгін алғашқы қатысушы ретінде эфирімді бастаймын деген кезде бір қобалжу басқан жоқ па бойымды? Қобалжу негізі кез келген адамда болады деп ойлаймын. Кішкене бар, бірақ ортам мұнап жатыр негізі. Барлығы қарапайым, жақсы, керемет адамдар. Барлықтарына алғысым шексіз. Кенжеге де ме? Қалай? Кенжеге де ме? Иә, кенжеге де. Кенжеге де. Кенжеге де. Кенже кешке, кеше кішкене ашулы еді. Болмаса да қызық емес қой негізі. Иә, ондай болып тұрады, иә. Бірақ кеше кенже кәдімгідей ашулы еді. Бүгін ашуы тарқады ма Олжасқа деген? Ешқандай ашу жоқ. Енді көреміз, результатын көрсетсе, нәтижесін көрсетсе деген үміттеміз. А, қандай нәтиже күтесің? Той? Той. Yeah. Той көрсетпесе, демек, жалған келді, yeah. Өтірік келді, хайп үшін келді. Жалпы, жас балдар ғой, енді мына жерде отырған тағы кім бар 19 жастағы? Диляра бар, жай ғана отырғандар деп есептеймін. Жай ғана отырғандар. Бұрын Камила еді дейсің. Бұрында Камила, Камила енді халық түсінді ғой енді. Хал шығарып салды, бірақ келесі жолы енді осы екеуі қалып тұр ғой. Демек, босқа отыр деп отыр ғой енді кенже. Жоқ, мен кенжеге айтқым келеді. Мына жерде бұл енді келіп тұр да, бірақ бұл нәтижесін көрсетсе алатын адам да. А сен уже 2 жыл уже отырсың ғой, уже 3-ші жыл кетіп бара жатыр. Әлде нәтиже көрсете алмай жүрсің? Кепілдік бар ма? Және мынандай сұрақ. Демек, 4-ші маусымда сен де хайп үшін келдің. Ондай мақсат жоқ. Мен өзімнің жаңа мүмкіншілігімді қолданып көрдім, бірақ... Жоқ, кенже, мен ешқандай күмән келтіріп жатқан жоқпын, бірақ енді сенің логикаң бойынша жүретін болсақ, 4-ші маусымында сен қатысушы болып келдің, және нәтиже көрсетсең, демек шынайы келдің деген сөз ғой, ал нәтиже 4-ші маусымда болмады. Енді өкінішке орай, ол кезде жұмыс барысымен асығып кетіп қалдым ғой, бірақ осы жолы нәтиже көрсетемін деген ойдамын. Осы жолы нәтиже көрсетесің бе? Шынайылығын кенже дәлелдеймін дейді. Диляра, бос отыр екенсің сен. Қайырлы күн баршаңызға. Енді біз сіздер сияқты ұзағынан отырмаймыз. Бұйырса бізде шығуымыз мүмкін. Оны алда көре жатармыз ғой. Тез-тез. Мен ойлаймын да осы 19 жастағылар бекер отыр ғой деп. Диляр, енді тәп-тәуір көп күшті үміткерің бар. Жаңағы өзіңді түсінетін жігіт сияқты. Осы 2-3 айда кәдімгідей мына жерде таныстықтардың бәрін ұйымдастырып жіберіп, жаңағы осы маусымда той жасаса не болады екен деймін де, кенже не дейді екен сол кезде, бота қалай ойлайсың? Қаршық деп ойламаңыздар, бірақ Дилара сөйлесе қарсы пікірім дайындырады ше. Сіз айтып жатырсыз ғой Дилара, ұзақ отырмай сіздер сияқты Дилара, иә? Диляра. Ұзақ отырмай сіздер сияқты ертерек қимылдаймыз деген сияқты. Ол тағдыр, сіз тағдырды шеше алмайсыз. Қашан тұрмысқа шығатыныңызды немесе осы жыл кетем деп айта алмайсыз. Тағдырыңызға бұйырмаса ол болмайды. Болса, мен тағдырыма берсем, бәлкім ертең шығып кетем. Бұйырғанын көреміз деп айттым. Потом менің атым Диляра болады. Иә, Диляра, танысқаныма қуаныштымын. Тағдыр үшін жауап берген дұрыс емес деп ойлаймын. Иә, алдын ала болжамай қой дейсің ғой. Мен алдын ала болжаған жоқпын. Мен бұйырғанын көреміз деп. Азында эфирге, студияға келдім, Дилераға айтам ғой, алғашқы хейтерлерің құтты болсын деп ше. Комментарияға Дилераны астына жазып қойыпты. Енді барлығымыз ұйымдасып осы қызды шығарып жіберейік. Енді біздің мақсат Камиладан құтылдық, енді Дилераны шығару дейді ғой, иә? Ассалому алейкум, мұхтар. Мен мына жерде ботан сөзімен келіспеймін, мен тағдырға бәрін байлап отыр ғой. Енді ол бәрін тағдырға жібере салуға болмайды, өзіңде де әрекет жасау керексің. Сол кезде болады деп ойлаймын результат. Иә, Айбек, тілек айтасың ба? Ассалому алейкум, баршаңызға жұма қайырлы болсын. Жалпы мына жақта тағдыр деп жатыр ғой. Диляраны айтқысы келген негізі қуған жетпейді, берған кетпейді, бақшалама. Бастысы бұл жерде кім қалай қандай ниетпен отыр деген сияқты ғой. Может, мына жақта үлкен қыздар қарағанда жас қыздар бірінші кетіп қала ма деген сияқты ғой. Көп рахмет, Айбек. Ресми Диляра тілінің аудармашы дипломын иемденген біздің қатысушы. Жарайсың, әйтпесе Диляра айтқан кезде біз кішкене түсінбей қалған едік. Не деп отыр, қай тілде сөйлеп жатыр? Жалпы сөйлеп жатыр ма бұл? Сөйтсем сөйлеп жатыр екен. Е, рахмет аударып бергеніңе. Мадина, кеше Олжас келгенде жыладың. Елдің бәрі менен сұрайды.
Мен айтам да, Мадинаның неге жылағанын мен қайдан білемін деймін да. Өзің бір жауап берші халыққа, неге жыладың кеше? Мә, Шах Мырза, қиынға тірек қойдыңыз ба? Бірден ба? Бірден бағдарлама бастамай жатып па? Иә. Мен айтылған жеңілдетейінші сұрақты. Неге дегенді тарқатқың келмесе, яғни, демек жылау себептері болды. Себептері болды, я мен аса жылай бермеймін ғой көп нәрселерге. Бір жинап, жинап. Демек, жылау себептері бар болса, әділ бүгін ортаға шықпайды екен, я, түсінгенім бойынша. Бірақ шығу керек еді негізі, біздің жоспар бойынша. Шығуымыз керек еді негізі, я. Я, бүгін шықпайды екен, уақыты жоқ екен. Сол бәрі жақсы ма сендерде? Уақыт шақ емес, мүлдем келмеуі де мүмкін. Мүлдем келмеуі де мүмкін. Ол шешілмей жатыр десем болады. Мен қолымнан келмейді. Мен жалғыз өзім істей алмайды екем. Менің жалғыз миым жетпейді ол нәрсеге. Бір үлкен адамдардың араласуы керек сияқты. Екеуің кәдімгідей бір шешілмейтін түйінге келіп тірелдіңдер. Солай болып тұр ма жағдай? Менің қолымнан келмейді. Оның да қолынан келмейді. Оның да қолынан келмейді. Сенің де қолынан келмейді. Ол қандай жағдай екен енді уақыт керек пе тарқатып айтып беру үшін жоқ әлде? Білмедім, бүгін негізі шығамыз деген едік. Шах Мырза, мен әжеде сұрағым келіп отыр, Мадина, мен енді байқадым да, біраз уақыттан бері Инстаграмыңды бақылаймын, ТикТогыңды бақылаймын да. Сол жерде көбісіне, сенде видео анда көбейіп кетті да, жылап, анда жүрек деген смайликтер қоясың. Не себеп? Әділмен ара қатынастарың енді көрініп тұр, енді айтпай жатсың ғой қазір мына жерде. Мүмкін бір себептер бар шығар, ішкі дүниеңді айтып көрсең мүмкін жеңілдейтін шығар, мүмкін бір шешілетін не көмек болатын шығар. Жылтан, сен басқа жұмысың жоқ ау деймін, біресе Мадинаны, біресе менің дейсің. Басқа жұмысың жоқ болмағанда, не ғой кеше, кенже, бұл енді біздің жұмыс қой тікелей шынымен де. Және Мадина кеше еріксіз жылады, шынымен де кеше мейлінше өзін жинақтап, былай қойшы, сыр білдірмейінші деп отырды, бірақ дегенмен жаңағы өлең сөздері жанын тебірентіп жіберді. Негізі Мадина мен Әділ бүгін жоспарда жоқ еді, өйткені Әділ уақытым жоқ, келем бе келмейм бе білмейм, жалпы келем бе келмейм бе білмейм дегеннен кейін бізде де сұрақтар көбейді. Сондықтан Мадина, қалай ойлайсың, бәлкім асықпай ортаға екеуміз отырып дұрыстап бүге шегесін талқылап аламыз, қалай ойлайсың? Сізбен ба? Иә. Бір ішіндегі қайнап жатқан дүниелерді. Бәлкім енді сен айтасың ғой, үлкен адамдардың бір араласуы қажет сияқты, бір үшінші бір күштің ықпал етуі қажет сияқты деп. Бәлкім мынандай болады арақатынаста, бәлкім бір-бірлеріңді естімей жүрген шығарсыңдар. Бәлкім бір адам түсіндіріп беру керек шығар. Ал эфир бұл кәдімгі бейтарап дүние ғой, яғни не айтылады, не естіледі, не қабылданады, бұл жаңағы үлкен адамдардың да құлағына жетуі мүмкін. Мен екі оттың ортасында қалдым. Мен жүр онда, талқылайық соны. Келе ғой. Жүр. Бүгін емес, жоқ, талқылайық, Мадина. Өйткені, мен қазір сені қатты жақсы түсініп тұрмын. Мәселенің шет жағасын бізге де түсіндірген еді. Және бұл жағдайда мен ешқалай Мадинаны кінәлай алмайым. Және Мадинаның жағдайын, қазіргі халін түсініп отырмын, өте қатты түсініп отырмын. Өйткені бұл жерде бір нақты жауап жоқ. Былай жаса дұрыс болады, былай жаса дұрыс болады, былай істе дұрыс болады дегендей бір жауап жоқ. Өте сондай бір шахматта пат деген жағдай болады ғой, яғни не істесең де жеңіске жете алмайсың, не жеңілмейсің. Сондай бір патовый ситуация болып тұр. Ана оранжевый микрофонды аласың ба? Сарысын, сарысын аласың ба? Мадина, бұл мәселелер өткен жолы біз кездескен кезде хронология бойынша өтейікші. Сен кәдімгі Әділ екеулеріңнің Әділдің тарапынан ынта болғаннан кейін Әділ кездейсоқ сенің әкеңді екі мәрте жаңағы жолықтырып, бірақ амандасайын ба, амандаспайын ба, жаңағы менің статусым қандай, таныспыз ба, таныс емеспіз бе, осы ыңғайсыздықтар мені шаршатты деп Әділ саған өзі атаныңмен танысуға ынтасын білдіреді. Бір жағдайды ұйымдастырыш, Мадина, біз танысайық, бір арақатынасымызды бір рәсімдейік. Тойға дегенменен бара жатырмыз ғой, сол алғашқы
қадамы ретінде сен менің аға жеңгеммен таныстың. Енді мен ресми түрде сіздің қасыңызда жүрген жігіт менмін. Есімім Әділ, осындай осындаймын деп жаңағы олардың көкейінде тұрған сұрақтарға жауап беру үшін осындай бір таныстықты ұйымдастыруды сұрайды сенен. Солай ғой? Иә, солай. Сөйтіп сенің ойыңда іштеңе жоқ. Сен осылай жалғастыра беретін едің негізі, егер Әділ өйтіп айтпаса. Жігіт тарапынан ұсыныс болған дұрыс қой негізі. Әрине, сен яғни Әділ өзі айтпағанша, мен өзім келіп Әділ сен менің атанасым, атанаммен қашан танысасың деген сияқты ынтаны өзің білдірмейтін едің. Яғни табиғатың сондай. Өзім тықпалағым келмеген. Енді құтыламай жатқан жоқ қой менің үйдегілер. Иә. Сөйтіп сен күттің, қашан Әділ саған бұл ұсынысты жасайды екен деп. Және жасаған кезде де толығымен бір дайын болып, алақай, ұсынысты жасады ғой, біз дайын тұрмыз деген сияқты дүние болған жоқ. Сен де ыңғайсызданып қалдың кішкене. Ыңғайсызданып қалдым, себебі үйдегілерге қалай айтсам болады деген секілді. Және де неше түрлі ойлар болды ойымда. Бұл жағдайда ақылдасқан адамың болды ма? Үйдегілерден, әпкеңмен, құрбыларың мен? Айттым ғой, бірінші күні айтқан кезде мамама ақылдастым деп. Олар қуанды негізі. Жақсы болған екен, егер жігіттің сондай танысқысы келіп тұрса, онда жақсы екен, онда шынымен де нақты қадамдары бар екен дегенде олар қуанды. Егер еске салатын болсақ, сол кезде Әділ де айтқан еді, иә, мына жерде біз ұйымдастырдық. Жаңағы біз негізі бір апта бұрын танысуымыз керек еді, бірақ жаңағы жылдың есеп беруі келіп қалды, жұмыс қарбалас болып кетті, әйтеуір бір ыңғайы түспей қалды. Сол себепті біз келесі аптаның дүйсенбісіне жоспарлап отырмыз деп айтқан еді. Ол дүйсенбі екі күннен кейін болады. Ол дүйсенбі екі күннен кейін болады. Яғни әлі бір кешікпей жоспарланған кездесу болмай қалған жоқ. Бірақ Мадинаның көңілінде қаяу бар. Қорқып отыр. Айтып тұрмын ғой, қазір ойланып отырсам, үш оттың ортасында қалады екен де. Үш оттың. Үш от демек, ол бір жағынан ата-анаңның алдындағы абыройы мен жауапкершілігің, екінші жағында Әділдің алдындағы абыройы мен жауапкершілігің, үшінші тарапта Әділдің отбасы ма? Солай деген болады. Солай болып тұр. Сен дайынсың ба бұл жағдайды талқылап айтып беруге? Шах мырза, мен уже үшінші күн ба, төртінші күн ба, мауып қой, білмейді қыз. Мен просто қай жағын алып жүрерім білмей жатырмын. Кімді ренжітіп алмай, қалай сөйлерімді. Алдында эмоциямды да дұрыс көрсетпедім, ошақ бірді соған кінәлі болдым да мен. Сен, Мадина, ұшқана оттың арасында қалмадың. Қалай эмоциям қазір қалай айтып, ренжітіп алмауға тырысқым келіп тұр. Өзімнің де үйдегілерімді Әділді де жалпы ол жақты да. Мен бір нәрсені дұрыс айтпасам, ол маған кері әсерін береді. Сол себепті бүгін сенен көп заттарды жалпы айтуды талап етпеймін, бірақ сенің ішкі жағдайыңды түсіндіргім келіп тұр да мен. Ел түсінсін, көрген адамдар түсінсін деген ниетпен. Сен үш оттың емес, төрт оттың арасында қалдың. Өйткені төртінші от ол жаңағы халықтың пікірі. Не болса да әйтеуір мына қыз еркелеп жүр деп ойлап үйреніп қалған халықтың да пікірі бар. Яғни Мадина бұл таныстықты бәлкім өзі жалғастырғысы келмей қолдан бір жоқ жағдайлар туындырып жатқан шығар деп. Мысалы міне Абылайда қолын сілтеп отыр, менің ойым сондай деп. Қашан адам төрт оттың арасында қалады? Төрт тарапта ол үшін қымбат болған кезде. Солай ғой, Мадина? Яғни бір тарапта Әділ бар, Әділдің көңіліне жаңағы көңілін қалдырғысы келмейді, өйткені Әділ оған қымбат. Өйткені ол Әділді өзінің болашағы ретінде таңдады. Иә, ресми түрде әлі той, танысу ештеңе болған жоқ, бірақ моральдық тұрғыда осы менің күйеуім болады ау деген жігіт ретінде таңдалды ма? Иә, Әділ, Мадина, сенің тарапыңнан. Таңдалды. Моральдық тұрғыда, дәл қазір, осы сәтте. Таңдалды, иә. Таңдалды. Бір жағынан осы жасқа дейін мәпелеп өсірген, ешқашан жалпы асықтырмаған, бір айтқан сөзін екі етпей кәдімгі үрлеп өсірген ата-анасы бар. Және отбасының абыройы бар. Ол кісілердің де абыройын,
ol kişilerin de mahabbatın joqqa çıkarıp, olardın köngülün kaldırıp, bir hareket jasağısı kelmeydi Madina. Dürüst koy? Ya, men üçin atanam men de turmuşqa çıkmadım ko. Men üçin atanam her qaşan da ıstık i birinci orında kazırgı tanda. Turmuşqa çıkıp keteyin. Может, күйеуімнің ата-анасы бірінші орында болатын шығар, бірақ қазіргі таңда өзім ата-анам бірінші орында. Иә, болашақта біз кәдімгі түсінеміз ғой, мысалы, жігіттер әскерге барғанда борышымды былай өтейім деп, мысалы, кішкентай кезінен елестетеді ғой. Бірақ әскерге бармай тұрып, оның қандай болатынын біз білмейміз. Сондықтан Мадина қазір ойлап отқан шығар. Иә, болашақ күйеуімнің ата-анасы өз жұртым, яғни тұрмысқа шыққаннан кейін өз жұртың болып кетеді ғой. Өз жұртыма әрине қызмет етемін, бірақ әзірше менің өз жұртым жоқ, не факт негізінде. Әзірше менің ата-анам бар. Олар менің өз жұртым. Және олар мен үшін қазір приоритетте деп отырғаны менің ойымша ешкімді таңғалдырмау керек. Өйткені қыз әуелі ұзатылу керек, отбасына қабылдану керек, беташар болғаннан кейін ол тек қана күйеуінің жұртына бағышталады. Onun üstüne senin bir айтқаның бар еді, мен тұрмысқа шыққан күннің өзінде ата-анамның жағдайын уайымдаймын өте қатты. Өйткені үйдің жаңағы екі ақ қызбыз, дұрыс қой? Екі ақ қызбыз, мен үйдің кенжесімін. Өкінішке қарай ол жоқ. Яғни ата-анамның қасында қалады, осының қолына табыстаймын. Бұл кәдімгі ата-анамның жаңағы жағдайын өмірінің соңына дейін жасайды деген ол жоқ отбасында. Дұрыс қой? Сол себепті үйдің кенже қызы ретінде әрине уайымдаймын деп өткен жолы айтқан едім. Төркініме барып тұрғым келеді кейде. Қал жағдайларын сұрап деп. Қызық, бір жағынан әділ бар, бір жағынан отбасы бар. Ал әділді түсініп көрсек, әділде де тура сондай отбасы бар. Әділде тура сен сияқты үйдің кенжесі. Әділде тура сен сияқты сол ата-анасының бүкіл жағдайлардың өмірінің соңына дейін жасауға міндетті ұлы. Және әділ деп бүйтіп ойлап тұрған шығар. Менің қазірден бастап отбасымның айтқаны заңдылық болу керек деп. Солай ма? Иә. Сен кетесің. Қалай ойлайсыңдар, бұл дұрыс па? Өйткені мысалы жігіт айтып отыр. Менің отбасымның пікірі сен үшін ең үлкен приоритетте тұру керек. Әуелі сол, содан кейін менің пікірім, содан кейін сенің ата-анаңның, сенің отбасыңның пікірі деп. Бірақ әліш қандай бір ресми нақтылайтын қадамдар жасалмаған. Әлі ресми статустары қыз бен жігіт. Бұндай талап қою қаншалықты орынды, қалай ойлайсыз? Менің ойымша негізі білмеймін, біз қазақтарымыз ғой, мысалға қыз беріп жатқан жақ жігіт жақтан қарағанда шамалы наздану керек деп ойлаймын да. Бұлар пока қыз бен жігіт уже әділ өзінің несін жүргізіп жатыр да. Бұл дұрыс емес, пока жігіт жақтың ата-анасы емес, қыз жақтың ата-анасы шамалы пікірін жүргізіп тұру керек, себебі бұл қыз беріп жатыр да, өзінің өсірген қызын беріп жатыр. Ал әзіршеге, егер келін болғаннан кейін, статус келіндікке өзгергеннен кейін барып, мысалы, әділдің ата-анасының сөзі дұрыс, жүргені дұрыс деп ойлаймын негізі. Негізі дұрыс емес, әділдің пікірі де ата-анасының жаңа. Сен әлі естіген жоқсың ғой, қандай пікір екенін. Жоқ, қалай ойлайсың, дұрыс болды, дұрыс емес пе? Шет жағасын білгесін айтып отырмын да. Шет жағасын білгесін айтып отырмын. Яғни сенің хабарың бар бұл жағдайда. Енді толықтаймын, шет жағасын шамалы білемін, сол себепті айтып отырмын да, негізі ол дұрыс емес деген. Бірақ әзірше сұрақ мынандай, қызға әлі сенің қызың болған кезде жарыңа қойған талаптарды қою орынды ма? Қалай ойлайсың, Нұрлан? Жалпы мен айтқым келеді, егер сол қыз бен жігіт болып жүріп, міне үйленеміз, ата-анамен танысамыз деп жатқан кезде, қызға сен міндетті түрде айтып көресің. Осылай осылай мен отбасым осылай кішкене қаталдау, ормал тағза, салт дәстүр бәрі ұстаймыз деген кезде қыз шошитын болса, демек ол әлі дұрыс дайын емес. Егер иә көнем дейтін болса, ол жақсы да, бірақ сенің отбасың дәл ондай емес қой. Ол сен қата бет ашшалақаны жұдықта жұмса жұдықта ұстамайды да. Просто жігіт тарапынан тексеру болды. Ал сен ол отбасына түскен кезде сен қыз ретінде қабылдайды. Просто қыздар сонда сен былай елестетіп отырсың, иә, әділдің талаптары, яғни орамал тақ, ұзын киін деген сияқты бір практикалық практика негізінде жүзеге асатын дүниелерді талап ретінде қойып отыр дейсің ба? Мен өз тарапымнан айтып жатырмын да, жалпы практика рет, бір теория ретінде сөйтіп айтасың. Менің әкешім қатал, саған үйсіп қарайды деп айтасың. Сол затқа егер кішкене иланатын болса, сен ол қызға көз қаласың, басқа болады. Ал егер сен ондай дүниелерге, ондай талаптарға дайынсың ба орындауға, Мадин? Егер мысалы әділ айтса, ұзын киін, кешкі оннан кейін ешқайда шықпа, мысалы сондай бір
Кеулер талаптар қояды ғой сонда әйелдеріне. Яғни орамал тақ, сәлем саласың деген дүниелерден қорқасың ба? Жоқ, қорықпаймын. Қорықпайсың? Жоқ. Барлығын айтқанын екетпей, бұлжытпай орындауға дайынсың. Егер әділдің отбасына емес, күйеуіңнің отбасына дейікші енді қазір былай айтайықшы, өйткені ресми статусы күйеуі емес қой. Болашақ күйеуінің отбасына толығымен қойған шарттардың бәрін орындап, қызметіңді атқаруға дайынсың ба? Әрине дайын. Яғни ешқандай қой былай болмайды деген сияқты дүниелер жоқ. Егер ол ұлттық дәстүрлердің қатарында болса. Әрине дайынмын. Толығымен дайынмын дейді. Негізі Шақ мырза әділ негізі санасы бар жігіт қой, пайды. Мен ойымша әділ дайындап жатқан шақты Мадинаныша болашаққа жаңағы атамның жаңағы пікірі бірінші орында деген сияқты. Қазірде болады, болашақта да болады деген сияқтыға кішкене қалайды. Соны үйретіп жатыр. Қазірден бастап сіңіріп жатыр. Соған дайын бекен деген сияқты Мадинаның несін, ой пікірін білгісі келеді де. Мадина егер алшақтаса, болашақта да алшақтайды деп ойлайды деген сияқты пікірде болады. Мадина, сен бұл мысалы тұжырымға қарсы шығасың ба? Әділдің ата-анасының, әділдің отбасының, сенің ата-енеңнің егер бәрі жақсы болып, бұйырса сенің ата-енеңнің айтқан сөзі заңдылық деген тұжырымға қарсысың ба? Тұрмысқа шыққаннан кейін. Шыққаннан кейін қарсы емеспін. Қарсы емессің? Жоқ, бірақ олар ана ретінде, әке ретінде мен де жағдайым түсінеді деген ойдамын. Әрине, түсінуі мүмкін. Бірақ жалпы ортақ тұжырым ретінде тұрмысқа шыққаннан кейін күйеуіңнің, өзіңнің жұртыңның қойған талаптарын орындауға қарсы емессің. Жоқ, қарсы емеспін. Қарсы емес екен. Жоқ, не, онда мәселе неде? Егер қарсы болмайтын болса, бұл негізі басқа бір мәселе бар сияқты, бұдан бөлек. Екеулерің араларында бит жалпы отырып сөйлесіп болып кет. Кезінде ауызша дәлел айтқан мен кішкене Мадинаға сен кірмейді пранктар жасады, неше түрлі зат жасады, бір-бірің арасында дау болды да. Шынымен де бір үйленуге артай барасыңдар ма немесе алшақтап барасыңдар ма екеулерің? Менің ойымша бит кішкене алшақтауға жақындап бара жатқан сияқтысыңдар. Бірақ өткен жолы шыққанда ғана айтты ғой, ойбай, біз мына жерде 5 минутсыз ерлі зайыптымыз деді ғой. Әділді өзі айтты ғой. Ара қатынастар түсініксіз болып жүрсе, бірде көл, бірде шөл. Ондай бар, бірақ түсініксіздік кімнің тарапынан? Енді былай фактілер негізінде ескерейікші, мысалы. Мадина, сен әділге қанша пранк жасадың сезімін тексеру үшін? Ешқандай. Әділ қанша жасады? Біреу сенімсіздікпен. Демек, кім бұл жерде сенімсіз? Жігіт сенімсіз болып тұр кішкене. Неге? Және мәселе қандай? Неге Мадинаның көңілі жабырқаулы? Жауабын жарнамадан кейін беруге тырысамыз, алыстамаңыз. Бүткіл нәрсе бар ғой, бұл. Иә, оқиға бұл әуендей қорқынышты емес, бірақ Мадина үшін өте қиын. Жардама кезінде де Мадинамен сөйлестік. Мен түсініп отырмын қызды, шынымен де. Бәлкім мен де сенің орнында осылай отырар ма едім. Былай айтайыншы енді, көпшіліктің көкейінде бір артық сұрақтар қалмау үшін. Сен растап отыр, егер мен дұрыс айтып отырсам, жарай ма? Иә. Мәселе екеуінің бір-біріне деген сенімсіздігі. Сен дұрыс келін болмайсың ау, сен дұрыс күйеу болмайсың ау деген сияқты. Немесе қызғаныш мәселесі, немесе бір реніш мәселесі, сен менің телефон тұтқамды көтермедің деген сияқты мәселелер жоқ арада. Жоқ. Бұл мәселе ол жайлы емес. Екеуі де бір-бірін қалай, үш күн бұрын жақсы көрді, тура солай жақсы көріп жатыр. Екеуінің де ара қатынасы тура сол қалпы бәрі дұрыс. Бұл жерде мәселе жастықтың жалынымен кейде тереңнен ойламауымызда. Дұрыс қой, е? Әрқайсымыз болдық, жеттік, 18-ден астық, енді менің өмірімді менен артық ешкім білмейді деп, өзіміз жаңағы шешім қабылдауға асығып жатамыз. А кейде сондай кезде бір үлкен адамның бағыт беріп отырғаны дұрыс. Әй, тұра тұр, мен бұл жолдан өткем, мен бұл шоқты басқам, сондықтан стратегиялық бағытпен жүрейік. Сен әуелі былай жаса, соң кейін былай жаса, оның дәстүрі, реті, салты былай болады. Сол кезде барлығы жағдайлар дұрыс қабылданады деген сияқты бір ақыл айтатын адам дер кезінде табылмағандықтан. Солай болып тұр ғой.
Дер кезінде дегенде біз өзіміздің ата-аналарымызбен сөйлеспейміз ғой деймін, ашығын айтып барлығын. Өйткені ұяламыз. Ұяламыз немесе ержеттік, өзіміздің қолымыз өз аузымызға жетті деп солай істейміз. Немесе елемейміз, оны маңызды деп ойламаймыз. Маңызды деп ойламаймыз, алыстап кеткеннен кейін өзіміз білеміз деп ойлайтын шығармыз. Иә, бірақ қазір Мадина айтып отыр, мен өзің айтшы, мен жалпы бір мәселені бұл ашық талқылауға дайын емеспін дейсің. Неге? Ой, Шахмырза, мен даже қазір шығатын та ортаға мен білген жоқпын да, мен негізде арғы пікір айтайын. Сен білген жоқсың, білемін. Өйткені бүгін шынымен де құрметті көрермен Мадина жоспарда жоқ еді. Бүгін біз Шахмырза білесіз ба, егер бірақ шыққаным да дұрыс шығар, өйткені дүйсенбі жақындап келе жатыр да. Менің ата-анам хабарсыз. Күнде үйге барған сайын кеше де мысалы Жаңылхан үйіне барып қондым да, өйткені үйдегілер жаңағы сұрақ қояды. Сұрақтар қояды. Мындай риза да үйдегілер. Мен әпкем кеше ауырып, енді баласы тамағынан дезинфекция болып отырған, ауырып больницаға түсіп қалған. Әпкем айтты, енді дүйсенбі таныстыққа біз бара алмаймыз, бірақ әділді өзіміз шақырайық басқа бір күні бір шашлыққа, бір нәрсеге деп жездем айтты да. Мен кешегі сұрақтардан үйдегі маманың, папаның сұрақтарына қашуға тырыстым. Барынша. Өйткені жауабың жоқ. Жауабым жоқ, мен күлемін да, я барлық жақсы, даже кішкене айттым да, қысып алмаңдаршы деп. Олар адресін қай жерде деп сұрайды, қайға барамыз деп. Әпке мен жезең орнына біз үлкен бір дамымаңмен атаңды шақырайын деп жатырмыз. Дейді да, и мен үйтпеңдер деп те айта алмаймын, сүйтіңдер деп те айта алмаймын. Ештеңе айта алмайсың? Ештеңе айта алмаймын. Үшінші күн ба уже сондай болып жатыр ғой. Просто мен Шахмырза ренжітіп алғым келмейді. Өзімнің ата-анам да әділді де, әділдің ата-анасын да, иә. Жауабым жоқ, мен әлі шешкен жоқпын. Шеше де алмаймын, қолымнан келмейді. Бүгін енді ата-анам сұрайды ғой. Бүгін айтатын шығармын. Айту жөн, жаңағы сен өзің айттың. Біздің арақатынасымыз жақсы. Менің ең басты уайымдайтыным болашақта қанша дегенмен де біздің әкешіміздің арақатынастары жақсы болу керек. Әрине. Главный солардың көңілі. Әрине. Мен ренжітіп алғым келмейді. Бір жағдайларды айтуға да қорқып тұрмын. Қазір әділдің рұқсатынсыз бір нәрсе айтуға да. Бір жағынан ол да орынды бар ғой, өйткені мына жерде айт деп мәжбүрлеуге менің де датым бар ма тұр. Өйткені шынымен ол солай болу керек отбасылық өмірде, яғни қасымдағы біреуді серігің ретінде таңдағаннан кейін онымен ақылдаспай, яғни бір үлкен мәселелерді көпшілікке жаю ол да орынсыз болар. Бірақ ортаға шығарып отырғанның себебі жаңағы сен былай кәдімгі есің ауысып кетеді, жүрегің ауырады, сен жүйкең тозып кетеді, егер былай үнсіздіктің ішінде жүре берсең. Кейде адамға бұл мәселелер шешілу үшін бір ықпал ету керек. Мәселені толық айтпасын айтпай қой. Бірақ біз сенің кәдімгі осылай қиын жағдайға түскеніңді көрсеткіміз келді. Мәселені ашпасақ та Мадинаның осылай қиналып толғанып жүргенін көрсеткіміз келді. Бұл бір. Екінші, менің ойымша өте маңызды сұрақ, сенің ешқандай тарапқа ренішің жоқ. Соны айта кеткенім жөн деп ойлаймын. Қиын. Сен өзің бір тарапқа қырсығып, әділге қырсығып, әділге ренжіп, немесе неге мысалы әділдің ата-анасы бүйтеді, немесе менің ата-анам неге бүйтеді деген сияқты бір реніштерің жоқ ешкімге. Жоқ әлде бар ма? Мен жақсы, самый главный айтатын. Мен білмеймін даже. Самый главный, мен айтатын, мен жақсы көремін және де барлығын істеуге дайынмын. Иә, ең басты айтатын. Ешкімді ренжіткім келмейді. Ешкімді ренжіткім келмейді және әділді өте қатты жақсы көремін дейді Мадина. Жалпы ренжіп жатқан екеуі де жоқ бір-біріне. Бұл жерде менің көріп отырғаным тереңнен ойламаудың салдары болып жатқан, шұғыл шешімдер қабылдау. Бірақ бұл да дұрыс, бұндай жағдайдың болғаны дұрыс, өйткені бұл махаббаттың шынайы, жобаның жасаған емес, өзіңнің жасаған бір пранкың емес, бұл тағдырдың, өмірдің жасаған махаббаттың беріктігіне алғашқы сынақ.
Және бұл сынақтан өте алса екеу абыроймен онда менің ойымша қолды жүрекке қоя тұра кәдімгі шынымен де жақсы отбасы шығады деп айта аламыз. Егер шыдамаса, онда бұл жағдайдың болғаны да дұрыс ертеректен деп ойлаймын. Қазір жарнамадан кейін бағдарламамыз жалғасады. Абылайдың айтары бар сияқты талпынып отыр. Не айтады екен? Бірге көрейік. Құрметті көрермен, жалпы Мадинаның ортаға шығуы жоспары да жоқ еді бүгін, бірақ енді қыздың қиналып жүргенін көріп, біз кенеттен ұйымдастырдық бұл дүниені. Тікелей эфирде бағдарлама басталғаннан кейін онда ой келді өзіме. Мен қазір Әділді де кінәлағым келмейді бұл жағдайда, өйткені Әділ шынымен де бір жаман ниеті болып, бір ойбай деп масқаралап, бір жаман дүниені жасап жүрген жоқ қой. Қазір мен Кәміл сенем бар ғой, тура сен кәдімгі не істеріңді білмей кәдімгі әбіржіп қалғанындай, тура сол жағдай Әділдің де басынан өтіп жатыр. Өйткені ол да кәдімгі былай тартсаң арбасынат, былай тартсаң өгіз өледі, не істерін білмей кәдімгі ек ойлы болып отыр. Бұны шынымен де бәлкім кей жағдайлар болады осындай. Екеуі ғана шеше алмайтын. Бұны бір ақылдасып, сабырмен асықпай үлкендер шешу керек деп ойлаймын. Немесе үшінші бір тарап, бір ақыл кеңесімен ынталандыру керек. Қазір жағдайды ешкім түсініп отқан жоқ, түсініп отсың ғой оны. Кешіріңдер, бастарыңызды қатырғаным үшін. Шын айтам, халықтан да кешірім сұраймын. Және де мен ата-анам көріп отса, ата-анам айтарым, уайымдамаңыздар, бәрі жақсы. Сіздер мені түсінеді деген ойдамын. Түсінеді ғой енді, енді өзінің бүгін түсіндіріп, енді айтамын, бата алмай жүргенім. Айтамын, және де осы мәселелердің үш күн барысында біз Әділ екеміз бір айрылысып, бір қосылып, бір ұрысып, ол өзіне тартады кейде, мен өзіме тартамын. Кәдімгідей кеше сөйлестік тоже, бірақ эмоция ойнап кетеді менде де ода. Міне, бұл алғашқы сынақ деп бекер айтқан жоқпын. Өйткені бұндай жағдайлар келген кезде екеулеріңнің де кінәлерің, тараптарың ешқандай жаңағы жағдайларын болмай, үшінші бір әсер ықпал етіп жатқан кезде, үшінші бір дүние ықпал етіп жатқан кезде, мына жерде бір болайық деп бекер жазылып тұрған жоқ, бір болып үйрену керек. Бір мүддеде екеуің қосылып жұмыс істеулерің керек. Бұл жерде Әділ екеуің қашан ортақ отырып, кел Әділ, эмоцияны тастайық, так, сызайық. Былай жасасақ қалай болады, былай жасасақ қалай болады, былай жасасақ екі тараптың да жаңағы мүдделерін ойлап, екі тараптың да разышылығын алу үшін біз қалай істеуіміз мүмкін. Мен былай жасасам, сен былай жасасаң, қалай қарайсың деп, екі ғашық бір бола алса осындай сәтте, ертең осындай жағдайлар туындаған сайын отбасылық ара-қатынас нығая береді, жақындаса береді бір-біріне. Сондықтан бұл алғашқы сынақтың болып отырғаны бір жағынан жақсы. Сен қазір қайдан ғана бұндай жағдайға тап болдың деп ойлап отқан шығарсың, бірақ бұндай сынақтың болғаны жақсы. Өйткені біз өмір айтамыз, жобада ондай сынақтарды кейде біз тосынан сұрақ қойып, жаңағы кенеттен жасаймыз да өзіміз қолдан, ал өмірде бұндай жағдай өзімен өзі туындап кетуі мүмкін. Және оған төтеп беру әлде қайда қиын. Ал қатысушылардың түсінбей отырғанын қазір Абылайдан да, Абылайдың пікірінен де көрсең болады. Өйткені жаңағы жарнама кезінде не сұрайын деп едің деп сұрап көрдім, сұрамасам болмайды деп отыр, жауап беріп көрейін. Иә, Мадина, мына жерде менің ғана көзқарасым емес, осы жерде қатысушылардың көзқарасы деп ойлаймын, және халықтың да көзқарасы. Сен мына жерде мысалы кеше де жыладың, қазір де жылап отырсың, жыладың да мысалы көрерменге қарап айтасыңдар, сіздер мен түсінесіздер дейсіздер да, и болды. Шақ мырза, сіз ғана түсініп отқан сияқтысыз, мына жақта негізі ше, Мадинаның жағдайын мысалы. Жаңылған да түсініп отқан сияқты. И Мадина, мына жақта толығымен түсіндіріп кетсең, не жайында болды, не мәселе, мысалы тек үшінші тарап қана көмектесе алады дедіңіздер ғой, Шақ мырза. Сол ғана не мәселе болып жатыр, біз вообще түсініп отқан жоқпыз. И және ол халыққа айтылу керек деп ойлаймын ше, сенде қандай мәселе болып жатқанын ше. И және осы төрт ай болды ғой, мысалы жұп болғандарыңа ше, бір нәтиже жоқ деп ойлаймын өз басым ше. Бір нақты бір нәтиже жоқ. И сағызша созылып жатыр да ол мәселе ше. Қаншаға дейін созылады әлі даже білмейміз. И және Мадина айтқым келіп отыр саған, негізі сен жобаға көп рахмет айтсаң негізі артық айтпайсың, өйткені қандай мәселе болмасын, мысалы осы жоба көмектесіп жатыр да, мәселені талқылап сендерді қосуға тырысып жатыр да, мысалы махаббаттарыңды көре тұрашы. Өйткені бұл жерде дәлел әйгерім мен
жаңағы Дидар. Кен қандай мәселе болды? Шахмырза өзіңіз білесіз ғой. Қандай мәселе болды? Олар түбінде қосылды. И сіздерді де қосып жатыр. Сен жобаға бейберекет қарап, жобадан шығам, жаңа алдында шықтың ғой неге? Қауіпті аймаққа. Бірден кетемін деп бас тартып атсың да. Негізі көмектерін қол ұштарын созып жатқанда, наоборот, алдыға ұмтылған дұрыс. Дейді. Бірақ енді Абылайдың жағдайды мүлдем түсінбегенін естіліп тұр ғой, бұл айтып жатқан сөздерінен. Иә, мәселе міндетті түрде айтылады. Қазір көрермен де ойлап отқан шығар. Неге бұлар бірдемен жасырып отыр деп. Өмірде кейде ондай жағдайлар болады. Артық айтсаң жаңағы, артық айтсаң тыртық қыласың кәдімгі. Сондықтан қазір бұл жағдайды талқыламауға, ашық айтпауға біз рұқсатымызды беріп отырмыз. Ол тек қана бүгінгі эфир жайлы әңгіме. Бұл міндетті түрде талқыланады, ашылады бұл тақырып, өйткені дедлайн бар, яғни дүйсенбі. Дүйсенбі жоспар бойынша ата-анасы Мадинаның танысуға дайындалып отыр. Бұл осы ертең талқыланбаса да кем дегенде дүйсенбі күні ашығынан айтылып талқыланады деп ойлаймын, иә? Талқыланады ғой ашығынан. Бұл жағдай былай болып еді негізі. Осылай шештік. Мүмкін. Болады деп ойлаймыз, иә. Бірақ қазір айтсаң жаңағы оқиға болмай тұрып айтсаң кәдімгі артық қылып жіберуіміз мүмкін. Сондықтан да айтпай отыр. Солай. Мадина, енді сұрақтар көп қатысушылардың тарапынан өте көп, бірақ ол сұрақтар қойылғанмен сен жауап бересің деп ойламаймын қазір. Бір жағынан позицияң дұрыс, яғни ешкімді ренжіткім келмейді, сондықтан үнсіз отыра тұрайын әзірше. Бүгін барып дұрыстап ата-анамен ақылдасып, жаңағы әділмен ақылдасып бір дұрыс жолын табуға тырысамыз деп отырсың ғой. Ниет бар ғой, бұл мәселені шешуге? Ниет бар, менің әкешіме ол нәрселерді өзіме байланысты қалай жеткізуім. Yeah. Ушықтырып жеткізсем, мүмкін әкешем ой өзгеріп қалады ма. Бірақ кішкене бір жерде үндемей, бір жерде айтпай, бір жерде айтып деген сияқты дұрыс жағынан менің қолымда шешуге тырысамын. Иә, бәрі сенің қолыңда, тағдырың сенің қолыңда. Сондықтан